Шымкенттен бөлек Батыс Қазақстан облысында автогаз тапшы. Жанармай бекеттерінде қазір ұзын сонар кезек пайда болған. Себебі көгілдір отын кей жерде талонмен берілсе, кей бекеттерде мүлдем жоқ. Ана Алматыдан бері қарай кет. Алматыдан бері қарай жоқ. Шымкентте жоқ. Қызылордаға кел, Қызылордада жоқ. Қайта Ақтөбеде кішкене газ бар екен азымыз. Мына келсек, мында жоқ. Енді қалай жетеміз? Қалай өмір сүруге болады? Айтып отыр. Қазір газ құю бекеттерінің алдындағы кезек бірнеше шақырымға дейін созылған, алайда сағаттап бекет алдында тұрудың да пайдасы шамалы дейді жүргізушілер. Себебі талонсыз газ құю мүмкін емес. Соның салдарынан жол үстінде тоқтап қалған көлік саны көбейген. Олардың қатарында тауар тасымалдайтын кәсіпкерлер де бар. 5 күннен бері көгілдір отын таппай қиналған азаматтар тапшылықтың қолдан жасалып жатқанына сенімді. Себебі ел бойынша автогаз бағасы қымбаттаған. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында 67 теңгеге дейін өскен, жалпы тапшылық өзге өңірлерде де байқалады. Бірақ жергілікті билік өкілдері аймақта бұл жағдай газ жеткізу қиындықтарымен тікелей байланысты дейді. Қазіргі уақытта осы бәріңізге мәлім, маусым айында мына Атырау-Орал жолының шайылуына байланысты газды жеткізу бойынша сұрақтар туындады. Сәйкесінше газды сақтайтын орындарда газдың жетіспеушілігіне байланысты осындай кезектер пайда болды. Сәйкесінше қосымша газ беру қазіргі уақытта осы сұрақ шешіліп жатыр.